қазақстан мен өзбекстан кәсіпкерлері ынтымақтастық аясын нығайта түсуде көрші республикада екі елдің іскер топтары арасында форум өтті оның барысында қазақстандықтар құны 52 миллион долларды құрайтын жеті келісім шартқа қол қойды сонымен қатар қатысушылар транс ынтымақтастықтың келешегін талқылады қазақстанның сауда және интеграция вице министрі қайрат төребаевтың айтуынша өзбекстан тауарының жартысынан көбі біздің ел арқылы өтеді сәуір айында құрылысын екі үкі үкімет басшылары бастаған орталық азия шекара орталығы оның одан әрі дамуына үлкен көмек болмақ айта кетейік сарапшылар пікірінше екі елдің тауар айналымы жыл басынан бері айтарлықтай өсіп бір жарым миллиард долларды құрады бұл өткен жылмен салыстырғанда қырық алты процентке жоғары